Республика аймағында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі көлік комитетінің тапсырмасына сәйкес елімізде көлік бақылау инспекциясында ашық есік күні жүргізілуде. Аталған тапсырмаға сәйкес Түркістан облысында да бұл жұмыстар қолға алынды. Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі көлік комитетінің тапсырмасы бойынша бүгінгі таңда республикалық деңгейде көлік комитетінің алаңында және де еліміздің 17 облысында және республикалық маңызы бар қалаларда бұл шара өткізіліп жатыр ашық есік күні. Ашық есік күнін өткізудің негізгі мақсаты сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдардың алдын алу. Яғни азаматтардың, облысымыздың тұрғындарының, халықаралық тасымалдаушылар, жергілікті тасымалдаушылардың көкейінде жүрген сұрақтар, өздерінің мемлекеттік қызмет алу бойынша және де басқа да құқықтық өзінің құқығын қорғау мәселелері бойынша бізге келіп хабарласуына болады. Бүгінгі жүргізіп жатқан іс-шара жалпы көлік саласында туындап отырған барлық мәселелерге, барлық сұрақтарға жауабын береді деп ойлаймын. Мұндай шаралар жиі өтіледі деп ойлаймын. Және де Түркістан облысы бойынша көлікті бақылау инспекциясының басшылары, бөлім басшылары және әрбір қызметкер, әрбір инспектор тәуліктің жұмыс кезінде азаматтарды қабылдауға әрдайым ашық. Ашық есік күні болатындығы жайында бұдан алдын ел назарына бұқаралық ақпарат құралдарында айтылған болатын. Сол хабарландыруды естіп, бүгін көлік инспекциясына келушілердің қатары аз болмады. Солардың бірі Нұшер жауапкершілігі шектеулі серіктестік компаниясының маманына Ерлан Сүлейменов. Ол бұл жерде өзінің көкейіндегі сұрақтарына жауап алғандығын айтады. 30 июльгіні оңтүстік Қазақстан облыстық газеттен осы көлік бақылау инспекциясында ашық есік күні өтеді деген мақаланы жарнаманы көргеннен кейін осы көкейде жүрген сұрақтарды қою үшін осында келіп отырмын. Сөйтіп жаңағы өзімде керек деген түсінбейтін сұрақтарымды қойып осы жаңағы инспекция қызметкерлері маған толыққанды жауап берді, жауаптарына қанағаттандым. Сұрақ болғанда мысалға жүк көліктерінің жүк тасымалдау барысында автокөліктердің параметрлік салмақтары асып кеткен жағдайда қандай шаралар қолданылады? Біз ол мәселе бойынша өзіміздегі автокөлік жүргізушілерге біз түсіндіру жұмыстарын жүргізу үшін ол өзім үшін де керек және жаңағы балдарға түсіндіру үшін керек. Сол үшін жаңағы осы сұрақтарды қойып, қанша штраф болады, соның барлығын сұрақты қойып қанағаттанып алып кеттім жаңағы. Республика деңгейінде өткізілген ашық есік күні бір күнге жалғасты. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.